Барлығыңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Бүгін үйде картоп және бұрыш қалған екен. Басқа көкөніс жоқ. Күрішпенен осы картопты өзгеше етіп қуырған едім. Өте дәмді болып шықты. Рецепті сіздермен бөлісе кетейін. Соны дейін қарап, ұнаса лайк басып, каналыма жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Ең алдымен етті жұқа етіп турап аламыз. Содан соң картопты да жұқалап турап аламыз. Ірілеу қылып, жұқалап турап аламыз. Содан соң пиязны турап аламыз. Және де қызыл бұрыш, көк бұрыштарды саломкалап турап аламыз. Алдыңғы жолда құйрық маймен қазақы картоп жасап видеосын салған едім. Ссылкасын описанияға қалдыратын боламын. Қарап көріңіздер. Және бір кішкентай помидор бар екен, майда қылып турап алдым. Үлкен помидор болса жарты тал алсаңыздар да жеткілікті болады. Және сарымсақ, 2-3 тал сарымсақты да ұсақ қылып турап аламыз. Осындай жұқа қылып картопты турап аламыз. Барлық көкөністерді турап дайындап аламыз. Содан соң қазанға май құйып қыздырамыз. Молырақ қылып майды құйып қыздырып, картопты алдымен майдан өткізіп аламыз. Біраз сарғайтып қуырып аламыз. Содан соң картопты сүзіп алып дайындап қоямыз. Майдың жартысын алып тастап, түбіне азырақ май қалдырып, етті қуырып аламыз. Ет піскенше жақсылап отырып қуырып аламыз. Содан соң пиязын салып қуырамыз. Содан соң азырақ лазжан қостым. Мен өзім жасаған лазжан. Қатты ащы емес қылып жасадым. Немесе томат пастасын қоссаңыздар болады. Содан соң қызыл бұрыш және помидор салып қуырамыз. Лазжанның жасалу барысын осы каналда бөлісетін боламын. Описанияға ссылкасын қалдырамын. Содан соң аздап соя соусын құямыз. Тағы жақсылап араластырып аламыз. Қалауларыңызша бұрыш және паприка қоссаңыздар болады. Содан соң картопты салып араластырып аламыз. Және тұз саламыз, дәміне қарай тұзын салып араластырамыз. Содан соң сарымсақпенен көк бұрышты салып араластырып аламыз. Егерде шырыны молырақ болғанын қаласаңыздар, азырақ су құйып қана бір қайнатып қана алсаңыздар болды. Есе су құймай-ақ осылай да араластырып қана ала берсеңіздер болады. Өте дәмді болып шықты. Тіпті ащы болған жоқ. Мен лазжанды ащы емес қылып, әртүрлі дәмдеуіштердің әртүрлі бұрыштарды қосып отырып жасаған лазжан болатын. Мен көбінесе томат пастасын істетпеймін, лазжан істетем салаттарға және тамақтарға. Өте ерекше дәмді болып шықты. Міндетті түрде дәл осылай жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Сау болыңыздар.